Шалқарлық жас палуан Арсен Жума Италиядан жүлдемен оралды. Ол 17 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында 3-ші орын алған еді. Ел мерейін асырған жас палуанмен әріптесім кездесіп қайтты. Арсен Жума грек-рим күресімен бала кезінен бері айналысып келеді. Бұған дейін түрлі додада қарсылас шақ келтірмеген жерлесіміз ұлттық құрама бапкерлерінің назарын ілінді. Сөйтіп ол римде 48 келі салмақта күш сынады. Бірінші белдесуімде венгриялық балуанмен шығып кездестім. Оның 9-0 есебімен ұттым. Екінші белдесуімде түркиялық балуанмен оны да 9-0 есебімен ұттым. Үшінші белдесуімде ирандық балуанға ұтылып қалған болатын. 5-0 есебімен ұтылып қалдым соң. Әне үшінші орынға белдесуде армяндық балуан жеңіп 5-3 есебімен. Арсен Жума бозкілемдегі белдесуін ең алғаш өзі туған Шалқарда бастаған. Одан кейін Алматы, Ақтөбе қаласындағы спорт мектептерінде шыңдап келеді. Бапкерлері болса шәкіртінің жетістігіне қуанышты. Осындай жетістігі мына біз ауданымыз үшін үлкен мәртебе, осы мектебіміз үшін. Бұл жалпы 17 жасқа дейінгі әлем чемпионатында біздің алғашқы оқушымыз емес. Бұған дейін Мейрамбек Айнағұлов әлем чемпионы болса, 2011 жылы, 2012 жылы Нәдірбаев Мейрамбек қола жүлдегер атанған болатын. Міне араға 10 жыл салып Арсен Жума әлем чемпионы қола жүлдегер атанып жатыр. Бізде бұндай жас спортшылар, талантты спортшылар бізде әлі де жетерлік. Бізде болашақта бұйырса бұдан да биік жетістіктер болады деген сенім айта аламын. Арсеннің ендігі арманы олимпиада төрінде атой салып алтын алу. Әрине ол үшін талмай жаттығу керегін жақсы біледі. Айта кетейік, жас балуанның жетістігіне қуанған жерлестері оған қаржылай қолдау көрсеткен. Амангелді Атабайұлы, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.